Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Lucky Pro арнасы. Және де бүгін біз мектепке баратын боламыз. Міне осындай кішкентай бала Джонни бүгін мектепке баратын болады. Қазір ғана үйден шықтым, сағат неше болды, қарап жіберейік. Ойбой, уже сағат 7-тен кетіп қалыпты, тез-тез баруымыз керек, қазір 8-де сабақ басталады. Осындай байқасы бар, М5. Ал кеттік, тез-тез баруымыз керек. Үйден жаңа ғана шықтым, жаңа ғана тұра салып, енді сразу үйден шыға салып бара жатырмын мектепке. Кешіп қалмасам болды. Айбый! Жарайды, оны папам жөндей салады. Папам өйткені бай. Кішкентай кезімде осындай, кішкентай баласын осындай М5 сатып берген адам қалай жөндете алмайды? Ай, ё-моё! Жоқ! Достар, жаңағы байқамды құртып алдым байқамай. Енді осы жаңа әкем Лада Самараны мінгізіп жіберді, енді осымен бар, сабағыңа кешігесің деп. Енді осымен баратын болам. Байқаны кешке дейін жөндеп қоятын шығар деп ойлаймын енді. Жарайды, машина болса болды емес пе әйтеуір. Ладада машина ғой жүретін. Сабағыма кешігіп қалмасам болды, қазір әйтпесе ағай мені өлтіреді. Ой-ой-ой, мынаны қараңдар. Жігіттерің Роллс-Ройспен келеді. Біздікі де Самара, біздікі Самара ғой. Елдің сүйікті машинасы. Опа, ана жақта уже бүкіл адамдар келе бастап. Мына жерде біреу уже жатыр. Не қылып жатыр білмеймін. Түнімен ішкен қойдым, білмеймін не болғанын. Ал мына жақта чё-то адам қарасы аз-ақ екен. Мына жақта барлығы тұр. Келіп жеттік әйтеуір дегенде. О, физкультура апайына сәлеметсіз бе айтайық. Сәлеметсіз бе апай? Бүгін сабақ сіздікінде болады ғой, ә? Жақсы онда. Мешет етпей ақ қояйық, чё-то жауап беруге несі жоқ қойдым, желаниесі. Мына жақта не нәрсе? Кітап сатып жатыр ма? Мен кітаптарым жоқ, мен вообще дымсыз келдім ғой, бір-екі кітап алайын ба? Кәні көрейікші. Не туралы кітап екен? Ой, бойым жетпейді. Енді не істейміз? Тәте, маған бір кітап бересіз бе? Ой, мыналар мені даже неге де алмайды. Бала деп мені ешкім сөйлеспейді ғой деймін. Мына жақта не нәрсе? Мектеп оқушы болған кезде арақ ішуге болмайды. Так что ол үшін мынандай ударлар кетеді. Ой, ё-моё, жетпей тұрған мә шал. Ё-моё, не болды? Бері кел, мә. Ё-моё. Ей, ей. Ей, ну баланы теуіп жатқан несі, бас істемей ме? Ой, кешіріңіз апай, мына хулиганды орнына қойып тастауым керек. Ай-ай-ай. Ай, ё-моё. Опа. Всё, братан, ей, баланы теуіп жатқан несі? Қашты ғой, бе, құрсын. Ё-моё, қашты, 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 қашты. Ана дәу болып алып, кішкентай баланы теуіп жатқан несі, қазір полиция келсе сені алып кетеді ғой, братан, болды. Жаңа полиция келді, жаңағы адам, жаңағы жігітті өзімен бірге алып кетті. Енді мен сияқты баланы ұрған үшін оған кетті ғой өзі, братан. Так, мына мектептің аяғында не бар екен? Көріп шығайық. Мына жақта бір екі қыз кофе ішіп тұр. Міне осы кофені ішу керек енді. Енді көп ішу дегенде көп ішпеу керек. Бірақ арақтан жақсы ғой шынында да. Мына жақта химия пәнінің мұғалімі тұр ана жерде. Мына сол кісінің кабинеті үлкен кабинет екен. Ананы қараңдаршы, жігіт вообще шұғылданбайды ғой деймін. Дәу болып кетті. Мына жақта арена. Кеттік. Бізде бүгін физкультура сабағы жоқ, сонда да бір-екі упражнение жасау өзіңе пайдалы. Хоп дейсің да, осы үстіне өте шығасың. Хоп. Мына тәтеге жетіп алайық. Тәте, тоса тұрыңыз, тәте. Мына чё-то новыйдан келген мұғалім ғой, түрі таныс емес чё-то. Тәте, сіз неге жай жүгіресіз? Қатты жүгірсеңізші мен сияқты. Міне кішкентай Джонниді қараңыз. Ё-моё, анау қалай шығып кеткен? Қашты ойбай. Ана қалай полиция жіберген, қазір полиция артынан келеді. По-любому анау машинадан қашып кеткен ғой. Ё-моё, анау енді жол бермейтін болды ғой маған. Қайда барсам да артынан қуып жүретін болды ғой. Қашты ойбай. Полиция шақыру керек. Ойбай, ағайға звондаймын бәле. Ағайға барып қазір сразу айту керек маған. Қазір звондаймын. Фуф. Жаңа дегенде полицейскийлер келіп алып кетті жаңағыны қайтадан. Мына ағатай маған көмектесті, осы ағатайға жүгіріп барып айтқам, анау артымнан келе жатыр деп сразу алып кетті ғой. Әйтпесе артымнан қалмайды, жаңағы жерде по-любому маған жетіп алды. Ё-моё, сабағым қойды мен айтпақшы, қазір мен ағай өлтіреді. Ё-моё. Мына бір даланың адамдарын тепкілейін деп. Үлкен проблемаға кіріп кетті ғой басым. Опа, мына екі ағатайға амандасу керек. Ассалаумағалейкум ағатайлар. Бүгін кешіккен жоқпын, как всегда. Деп кіріп кетеміз. Сабақ басталып кетті. Ассалаумағалейкум ағай. Осы ағатайды жақсы көремін. Қазір амандасып неше түрлі историяларын айтып жүреді маған. Мына жақта сабақ өтіп жатыр екен, тиіспей ақ қояйық, жай ғана өз кабинетімізге өтіп кетейік. Менің шкафчигім бар ма екен өзі? А, жоқ, мен вообще ешқандай затсыз келдім ғой мына жерге. Сендерде де сондай болған шығар, ешқандай затсыз мектепке барып, үй жұмысын сұраған кезде бірдеңемді ұмытып кеттім деп айтқан. Сондай болатын болса, астына коммент жазып, қандай жағдай болды басыңнан мектепте, мектепте болған қызықты оқиғаларыңды жазып қалдырып кет. Так, мен өз қазір кабинетіме кірейін. Ассалаумағалейкум ағай, кіруге бола ма екен? Много часов спустя. Уф, әзер дегенде шықтым ғой, сағат уже 4 болды. Енді последний сабақ қалды, ол мына апайдың сабағы, йога жасайтын боламыз қазір. Ал достар, осымен бүгінгі видеомыз тәмам. Егер де бұл видео ұнаса, лайкты басып, подписаться кнопкасын басып, коммент жазуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Lucky Pro, келесі кездескенше.